Нұротанның орталық аппаратында партия төрағасының қатысуымен өткен бұл басқосудың маңызы зор. Елбасы саяси ұйым өкілдеріне кезек күттірмес міндет жүктеді. Бірақ әуелі өзінің жаңа орынбасарын тағайындады. Президент шешімін былай деп түсіндірді. Сенаттың депутаты болып тағайындалғанына байланысты Мұхтар Абрарұлы істеп жүрген қызметінен босатылады. Осы екі жылдай жұмыс істеп тапсырманы орындап, елді аралап, партиялардың жұмдарымен қатынасып, жергілікті жерлерде саясатты түсіндіріп, көп жұмыс жасаған үшін рахметімді айтамын. Екіншіден, сенаттың депутаты болып тағайындалғаны үшін құттықтаймын. Ол өте дәрежелі нәрсе, абыройлы. Ол жерде де біздің саясатты өткізетін жер, заң қабылдайтын сенат деген ең үлкен елік болып саналады. Мәулен Әшімбаев еңбек жолын баспасөз және бұқаралық ақпарат министрлігінде қарапайым қызметкер болып бастаған. 47 жастағы басшы осы аралықта бірқатар лауазымдық міндеттерді атқарды. Ал 2012 жылдан бері парламент мәжілісінің халықаралық істер, қорғаныс және қауіпсіздік комитетін басқарып келді. Партиямыздың төрағасының бірінші орынбасары болып Мәулен Әшімбаевты тағайындауды ұйғардым. Қашаларыңыз білесіздер, Политсоветтің мүшесі біздің президенттің аппаратында істеді менің жанымда. 5 жылдан артық депутат болып отыр. Үлкен бір комитетті басқарады мәжілістің ішіндегі. Бәрімізге белгілі, сауатты, өзімізден де, шетелден де білім алған азамат. Сонымен жастарды тартып, партиямыздың дәрежесін жоғары көтеруге қызмет істейді деп сенемін. Құтты болсын. Алдағы міндеттер ауқымды. Нұр Отан мемлекет саясатын айқындайтын маңызды саяси күшке айналды. Осылай деген президент елімізде қолға алынған барлық мемлекеттік және салалық бағдарламалардың сапалы іске асуына бақылауды күшейтуді тапсырды. Уже сейчас надо думать после внесения изменений в конституцию страны возникло поле для выращивания других политических партий, кроме Нұр Отана. Тем более мы хотим выборы проводить таким способом на местах. То есть уже сейчас надо к этому готовиться. Конкуренции надо готовиться, партии тоже. Как это делать, что это делать, мы вам предоставили возможность. У вас как раз карты в руки должны сидеть и очень креативно думать, каким образом доходить до людей. Я председатель партии, поэтому более активной, живой работы от партии требуется, чтобы люди видели, мы заботимся. Барлығы ел үшін, қорғау органдарын түзеп жатқанымыз ел үшін, заңды түзеп жатқанымыз ел үшін, елдің барлығы заңға жүгінсін, заң барлық мәселелерін шешсін деп отырмыз, тексерулер азайсын деп отырмыз, шағын орта бизнес көбейтін деп отырмыз, үй құрылысының бірнеше бағдарламалары бар, не жасап жатыр олар, қалай болып жатыр, қаражат қалай пайдаланып жатыр. Жұмыс істеу үшін толып жатқан барлық жолдар бар. Менің айтып отырғаным барлық мемлекеттің жұмысы әрине, бірақ та соның ішінде партияның жұмысы жарқылдап көрініп тұру керек. Президент кадр мәселесіне де көңіл бөлді. Мектептер мен жоғарғы оқу орындарының бағдарламасы заман талабына сай еместігін айтты. Балаларды өмірден өз орнын табуға бейімдеу керек. Ал сағат сайын жаңғырып жатқан өркениет көшінен қалмас үшін 4-ші өнеркәсіптік революцияны тездетіп іске асыру міндеті тұр. Нам надо быстрее двигаться, поэтому последнее послание 4-я индустриальная революция как раз на это направлено. Наши 100 шагов были на это направлены, наша инфраструктурная программа на это была направлена, индустриальная программа была направлена. Все они непростые, все работают, идут, но сейчас вопрос, как они работают. Нам не надо просто строить предприятия, нам надо строить предприятия, которые необходимы, которые будут производить экспортную продукцию, которая востребована. Просто поставить предприятие, потратить, закопать государственные деньги – это не подход. Во всех делах так. Ревизию никто не проводит пока что. Что мы строим, для чего строим, что мы делаем. Единственная бесспорная программа – это инфраструктурная программа. Дороги вечно нужны. И автомобильные, и железные дороги, и мосты, и порты.
они нужны, они артерии экономики любой страны и всего мира. Духовное развитие не должно оставаться, поэтому эта программа тоже есть, вы это знаете. Это первая часть. Вторая часть, надо стараться, чтобы партия участвовала во всех этих программах. У нас есть изъян здесь. Значит, все должно проходить через партию. Бұл мақсаттарға қол жеткізуге Нұр Отанның күші жетеді. Еліміздің түкпір-түкпірінде бөлімшелер жұмыс істейді. Осыған мән берген партия төрағасы елді алға сүйрейтін реформалар мен қолға алынған бастамаларды халыққа кеңінен түсіндіру керектігін тағы бір мәрте қаперге салды. Назерке Абдрахманқызы, Президент телерадио кешені көмегімен жеті күн.